сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және оқушылар. Бүгін сіздермен бірге номері 30-шы нұсқаны талдайтын боламыз. Сонымен бірінші мырыш 2 плюс ионның электрондық конфигурациясы дейді. Енді жалпы сіздерге түсінікті болу үшін мен мырыш атомының конфигурациясын жазып көрсетіп кетейін. Мырыш атомының. Бұл әрине 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10 болады. Енді назар аударыңыздар, бізде тек қана 3-ші периодтан бастап жазылып тұр екен мында, қалған нүкте арқылы көрсетіліп тұр. Енді тағы назар аударатын, егер плюс 2 болса, біз 2 электронды алып тастауымыз керек деген сөз. Ал электрон қайсысында сан көп, содан бастап алынады. Яғни қайсысында басып ан саны жоғары, сыртқы қабаттан бастап алынады. Сондықтан да плюс 2-де мынау 2 электронды алып тастаймыз, сонда ол неге айналады деген сөз? Нөлге айналады деген сөз. Сонда дұрыс жауабымыз Д нұсқасы болады екен. Электротерістілігі бірдей элементтер арасында түсіретін байланыс. Электротерістілігі алшақ атомдар арасындағы байланыс, бұл әрине иондық байланыс деп аталады. Ал жақын атомдар арасында ковалентті полюсті, ал бірдей атомдардың арасында ковалентті полюссіз болады. Екінші, атом элементтерінің төменнен жоғары қарай өзгеретін қасиет дейді. Металдық қасиеті артады. Наоборот, жоғарыдан төменге қарай металдық қасиет артады. Сондықтан мұқият назар аудару керек. Келесі, тотықсыздандырғыш қасиеті кемейді дейді. Тотықсыздандырғышты қасиет кемейді дұрыс жауап болады. Өйткені жоғарыдан төменге қарай тотықсыздандырғыш қасиеті артады. Күкірт тотықсыздандырғыш қасиет көрсетеді. Тотықсыздандырғыш деген электронды не істеу керек? Беру керек. Немесе тотығу дәрежесін арттыру керек. Қай жағдайда тотығу дәрежесін арттырады? Әрине дұрыс жауап Е жағдайында. Өйткені мында плюс 4-тен 0 болып тұр. Яғни 0-ден минус 2 алсаңыздар плюс 2. Мында барлығында плюс сандар шығады да, тек қана минус 2-тен 0 алсаңыздар минус сан шығады. Сондықтан дұрыс жауабымыз Е нұсқасы болады екен. BH көрсеткіші 7-ден үлкен сипаттайтын зат дейді. Асқазан сөлі. Асқазан сөлінде әрине тұз қышқылы бар, сондықтан бұның шамамен pH-ы 1-1 жарымды көрсетеді. 1 жарым аралығын көрсетеді. Сабын ерітіндісі. Сабын ерітіндісі мысалы C17, H35, COO мысалы натрий. Әрине біздің жағдайымызда натрий күшті, ал мынауымыз әлсіз. Орта нені көрсетеді? Сілтілікті көрсетеді. Сондықтан дұрыс жауабы дистиллинген су pH 7-ге тең. Ұшқыр сутекті қосылыстарының формуласы XH2 болатын элемент гидроксидінің формуласы және қасиеті дейді. Сонымен бұл жерде XH2. Енді ұшқыр сутектік формуласы енді XH2 емес, скорее всего H2X. Бұл H2X деп отырғанымыз 6-шы топ. 6-шы топ. Ал 6-шы топтың мысалы оттекті алып тастағанда келесі элементін алатын болса күкірт. Күкірттің максимум тотығу дәрежесі қандай болады? H2SO4 де максимум қышқылы. Және ол қандай қасиет көрсетеді? Әрине қышқылдық қасиет көрсетеді. Дұрыс жауабымыз Б нұсқасы болады. Келесі сұрақ 3 метил бутин 1 қосылысындағы сигма байланыстар саны. Метилда көміртектің саны 1, ал бутинда көміртектің саны 4. Жалпы C5, H неше болады? 8 болады. Неге? Өйткені алкин болғандықтан алкиндердің жалпы формуласы CnH2-2. Бізге оның құрылымдық формуласын жазып жатудың қажеті жоқ. Сигма байланыстардың саны индекстерінің қосындысынан немесе атомдардың санынан бірге кем болады. 5-ке 8-ді қоссақ 13, 13-тен 1-ді алып тастаймыз, сонда 12 не болады екен? Сигма болады екен. Дұрыс жауабымыз Б нұсқасы болады. Номері 8-ші сұрақ. Қан қамысынан алынған өнімнің гидролизінен түсірілетін заттар дейді. Әрине қант қамысынан алынатын бұл бізде әрине сахароза. Ал сахароза бұл фруктоза мен глюкозаның қосындысынан тұрады. Келесі, көлемі 32 литр ауадағы оттектің молекула саны дейді. Ауадағы оттектің көлемдік үлесі 21. Бірінші әрине біз оттектің көлемін тауып алуымыз керек. Ол үшін 32-ні көбейтеміз 0,21-ге. Яғни 21% біз ойша бөліп алдық. Сонда 0,21 көбейту 32, сонда 6-та 72 литр. Енді бізде бөлшектер санын табу керек. Ол үшін көлем бөлінген VM тең N бөлу не болады? NA. Осы жерден N-ді табу үшін біз 6-да 72-ні көбейтем, 6,02 көбейтілген оның 23 дәрежесіне, яғни Авогадро тұрақтысына бөлеміз нешеге? 22-де 4-ке. Сонда нау мен нау жаңылмасам 0,3-ке қысқарады. Сонда 6,02 көбейту 0,13. Сонда 1-де 806 көбейтілген оның 23 дәрежесі. Бұл бізде А жауабы.
Құрамында сутектің массалық үлесі 0,14 жиырма тоғыз. Буының келе бойынша тығыздығы 10,5 болатын көмірсутек. Енді біз m x-ті тауып ала саламыз болады көмірсутекті. Ол үшін 10,5-ті көбейтеміз нешеге? 4-ке, яғни келедің эмеріне. 10,5 көбейту 4, сонда 42. Эмері 42 болатын қосылысты таңдай саламыз. Бұл әрине а жауабына сәйкес келеді. Құрметті оқушылар, ұбт-да міндетті түрде 42-ге тек қана бір қосылыс сәйкес келетініне көз жеткізіп алу керек. Мысалы, мынанікі 44, мынанікі жаңылмасам 84, мынау 30, мынау 28. Тек қана 42-де біреу ғана сәйкес келеді. Сондықтан біз а деп белгілейміз. Бірақ ұбт-да тек біреу ғана сәйкес келетініне көз жеткізіп алыңыздар. Келесі SP2 гибридтенген кеңістік құрылысы жазық үшбұрыш молекула дейді. Енді жазық үшбұрыш, яғни бізде бұл неше топтың sp үш деген s-тан біреу, p-дан нешеу қатысады деген сөз. 2p, жалпы 3 электрон қатысады деген сөз. Ал сырт қабатында 3 электроны бар, бұл үшінші топтың элементтері. Мысалы, алюминий, бром, үшеу. Әрі қарай кеттік. 12-ші сұрақ. Натрий гидроксиді балқымасының электролиз кезінде түсіретін өнімдердің алдындағы коэффициенттердің қосындысы дейді. Әрине, натрий гидроксидінің балқымасы, натрий OH-тың балқымасы кезінде бізде әрине катодта натрий түзіледі, анодта оттегі түзіледі және қосымша су түзіледі де H2O. Теңестіреміз. Жаңылмасам, мында 4 қоямыз керек, мында 4 қоямыз и мында 2 қоямыз. Сонда 3, 7 болады екен, коэффициенттердің қосындысы. Өйткені бізде тек қана өнімдер деген сана деп тұр. Жүйедегі қысымды 2 есе арттырса тура реакцияның жылдамдығы. Енді қараңыздар, тура реакцияның жылдамдығын табатын болсақ, тура реакцияның қысым арқылы. Ол кезде мындағы теңдіктің сол жағындағы коэффициенттердің қосындысы, яғни реагенттердегі газдардың қосындысы бұл қысымның дәрежесін береді. Сонда газдар 2, сонда қысымның 2 дәрежесі. Ал қысымды 2 есе арттырды деп тұр, 2-нің 2 дәрежесі бізде неше? 4 есе артады. Дұрыс жауап, 4 есе өседі. Келесі сұрақ. Фенолды нитрлегенде түзілетін пикрин қышқылының молекуласы дейді. Енді пикрин қышқылы деп отырғанымыз С6H2NO2 үшеселенген OH. Бұның эмері әрине бізде 229-ға тең. Органикалық заттардың дәстүрлі атауы деген ақылы каналда материалы бар. Соны жаттап алсаңыздар болған. Келесі 2CO қосу O2, 2CO2 молекуласы басталғаннан кейін 2 минут өткенде ис газының концентрациясы 3 мөлден 1 де 2 мөлге дейін кеміген. Реакцияның CO газы бойынша орташа жылдамдығы дейді. Сонымен орташа жылдамдықты біз дельта С бөлінген дельта Т деген формуламен анықтаймыз. Е? Сонда бізде 3-тен азайтамыз 1 де 2-ні бөлеміз 320-ға. Неге? Өйткені назар аударыңыздар. Секундпен берген. Ал бізде уақытты минутпен берген. Минутты секундқа айналдыру үшін 60-қа көбейтеміз, сонда 320 секунд болады. Сонда 0,015 болады екен. Дұрыс жауабымыз С нұсқасы. Номер 16-шы сұраққа да келіп жеттік. Көлемі 11 де 2 литр алкеннің класаралық изоменіне жататын көмірсутекті толық жапқанда 33 де 6 литр CO2 және 27 грамм су түзіледі. Белгісіз көмірсутек дейді. Алкеннің класаралық изомеріне. Алкеннің класаралық изомері бұл әрине цикла алкандар, иә? Сондықтан да біз бутадиен дегенді сызып тастасақ болады, сразу бутинді сызып тастауымызға болады, өйткені бұлар цикла алканға жатпайды. Сонымен біз әрине X деген органикалық затты жақтық, нәтижесінде әрине көмір қышқыл газы және су шығады. Енді біз көмір қышқыл газы мен судың зат мөлшерін тауып алуымыз керек. Көмір қышқыл газының, ол үшін біз 33 де 6-ны бөлеміз 22 де 4-ке. Сонда жаңылмасам 1 де 5 шығады. Дәл солай біз бөлеміз H2O-ның күн тауып аламыз. Ол үшін біз назар аударыңыздар 27-ні бөлеміз 18-ге. Мұнда да жаңылмасам 1,5. Енді бүтін санға айналдыру үшін екеуін де біз 2-ге көбейтеміз. Сонда екеуінде де не шығады бізде? 3 шығады. CO2-нің алдына 3 қоюымыз керек, судың алдына 3 қоюымыз керек деген сөз. Сонда X-тің құрамында неше көміртек бар деген сөз? 3 көміртек. 3-ті 2-ге көбейтеміз. 6 сутек бар деген сөз. Бұл әрине неге сәйкес келеді? Циклопропанға сәйкес келеді. Дұрыс жауабымыз әрине С нұсқасы болады екен. Номері сіздерге 17-ші есепті шығармаймыз. Неге? Өйткені бұл ұбт-да қарастырылмайды биылғы. 17, 18-те шығармаймыз. Өйткені бұл да қарастырылмайтын тақырып. Номері 19-ші тақырыпқа келіп жеттік. Сұраққа. Күкірт 6 оксидінен күкірт келесі сатылар бойынша алынады дейді. Бірінші сатысының массалық шығымы 85 болса, массасы 200 грамм техникалық күкірттегі массалық үлесі 90%. Алынатын күкірт 6 оксидінің несі дейді? Массасы дейді.
сонымен біз бірінші таза күкірттің массасын тауып алуымыз керек. Ол үшін бізде 200-ді көбейтеміз 0,9-ға, өйткені шығым үлесі 90%. Сонда 180 грамм. Әрі қарай күкірт стрелка не болады? SO2, SO3 күкірт алтоксиді. SO3. Мынауымыз біздің 180, мынауымыз X1. X1. Мынауымыз әрине 32, мынауымыз 80. Не малярд массасы? Сонда X1-ді табатын болсақ, 180-ді көбейтем 80-ге, бөлем 32-ге. Сонда 450 шығады екен. Енді мен 450-ді көбейте салам 0,85-ге. 85-ге. Неге? Өйткені шығымы 85%. Оны ойша 100-ге бөліп алам. Сонда менде шығады екен 382,5 грамм. Дұрыс жауап бұл нұсқасы болады. Номері 20-шы сұраққа да келіп жеттік. CH4-ті хлорлағанда әрине CH3 хлор шығады. Ода натрий қосқанда Вюрц реакциясы, яғни радикал екі еселенеді, CH3, CH3 этан шығады. Айналым жүзеге асыра отырып, 64 грамм метаннан түзілетін Б затының массасы. Егер А затының теориялық мүмкіндікпен салыстырғанда шығымы 60%, яғни мына жеріміз 60%, ал мына жеріміз неше пайыз екен? 80%. Енді біз прямой не құра саламыз? CH4, стрелка, C2H6. Ең бастысы көміртектің саны тең болу керек, сондықтан алдына біз неше қоямыз? Екі қоямыз. Мынауымыз 64, мынауымыз X1. Мынауымыз 2 көбейту 16, мынауымыз не болады? 30 болады. Осы жерден X1-ді табамыз. Сонда 60 шығады. 60-ты көбейтемін 0,10-нан 6-ға. Өйткені бірінші сатысы 60%, көбейтемін 0,10-нан 8-ге. Екінші сатысы 80%. Сонда 60 көбейту 0,10-нан 8, көбейту 0,10-нан 6. Сонда 28-де 8 грамм болады екен. Құрметті оқушылар, егер де оң жақтағы заттың мәнін беріп, сол жақтағын сұраса, біз бәріне не істей салады екенбіз? Бөле салады екенбіз. Бұл жерде алып бара жатқан қиын ештеңесі жоқ. Номері 21-ші сұрақты кіріспес бұрын, бірінші сілтілік металдар тақырыбында мәтінді оқып шығайық. Сілтілік металдар бірінші атопта орналасқан. Олардың ішінде натрий мен калийдің практикалық маңызы зор. Сілтілік металдар пышақпен кесіледі және суда ерігенде сілті түседі. Сілтілік металдардың гидроксидтері мен тұздары гидролиз кезінде сілтілік ортаны көрсетеді. Бұл металдардың гидроксидтері мен хлоридтерінің балқымасын электролиздеп алады. Сілтілік металдардың химиялық реакциялардағы тотықсыздандырғыш болып келеді. Иметалдар мен шабытты әрекет етеді дейді. Сілтілік металдар өте белсенді болғандықтан табиғатта қосылыстар күйіне кездеседі. Құрамында калий кіретін ортоклас жер қыртысында 18% кездеседі дейді. Натрий тұздарының көп мөлшері теңіз суларында кездеседі. Олардың ішінде маңыздысы галит және мирабилит дейді. Бірінші калий 2 С, екіншісінде лакмустың түсі дейді. Жаңа ғана калий 2 С-тің калийді біз аламыз не? Күшті, иә, калий күшті, ал S-іміз бізде әлсіз. Сәйкесінше ортамыз не болады? Негіздік болады. Ал негіздік ортада лакмус қандай түске боялады? Көк түске боялады. Қатардағы күшті тотықтырғыш дейді. Әрине цезий. Оқушылар, естеріңізде болсын. Ең күшті тотықтырғыш бұл фтор, ал ең күшті тотықсыздандырғыш бұл цезий. Келесі бізде толық иондық теңдеуіндегі жалпы коэффициенттердің қосындысы дейді. Бірінші алдымен теңестіріп алуымыз керек, мында екі қоямыз, мында екі, реакциямыз тең. Енді тұнбаларды біз иондарға ыдыратпаймыз, сіздерге түсінікті болу үшін мында бір, мында бір қойып қояйын. Сонда бізде жалпы натрийдан екеу бар деген сөз, оған қосамыз гидроксидтен де екеу бар, өйткені алдындағы коэффициент бәріне тиесілі. Купрумнан біреуі бар, ал хлордан нешеуі бар деген сөз, екеу бар, иә, қосамыз. Мынау тұнбаны сол күйі жаза саламыз, және екі натрий қосу, екі не бар деген сөз, хлор бар деген сөз. Енді осы сандардың қосындысын аламыз. 5, 8, 10, 12. Коэффициенттерінің қосындысы 12. Келесі ортоклас құрамындағы калийдің массалық үлесі дейді. Енді жаңағы мәтінге қайта оралуымыз керек болады. Ортоклаздың формуласын тауып жазып алайық. Міне калий 2. Калий 2О көбейту алюминий 2О3 көбейту 6 силициум О2. Осы жердегі калийдің үлесін табуымыз керек. Калийдің үлесін табу үшін біз 39 көбейтем 2-ге 78. Әрі қарай мында 60, 10 көбейтем 6-ға, яғни 60 мынау силициум О2-нің эмері, оны көбейтем 60-қа, қосамын 102. 102 деп отырғанымыз бұл алюминий 2О3-тің малярлық массасы. Оған қосамын 16-ны, оған қосамын 78-ді. Сонда эмері 556 болады екен, оны көбейтем 100-ге. Сонда 78-ді бөлем 556-ға, көбейтем 100-ге, сонда 14,03% шығады екен. Енді жауаптардан істеп көрейік.
14% деген бар екен, иә дұрыс жауап ағамыз қосын. Номері 25-ші сұраққа да келіп жеттік. Былай дейді, массасы 11 де 7 грамм сілтілік металды хлордың артық мөлшерімен өңдегенде түзілген заттың судағы ерітіндісі күміс нитратының ерітіндісімен әрекеттескенде 43 грамм тұмбат алынды. Сілтілік металл. Сонымен сілтілік металды, бізде сілтілік металл берілген, оны металл деп аталады. Бұл әрине күміс нитратының ерітіндісімен әрекеттескенде аргентум хлор тұмбаға түседі. Өйткені металды хлорлағанда, мысалы металдың хлориті шығады, ол тұмбаға түседі. Мынауымыз 43, ал мынауымыз 11 де 7. мынаның эмерін тауып алуымыз керек енді. 108-ге қосамын 35,5-ті, 143,5. ал мынауымыз не болады? X. Бұл жердегі X металдың эмері. Сонда X табатын болсақ, 143,5-ті көбейтем 11 де 7-ге, бөлем 43-ке. Сонда 39 шығады. Ну, эмер 39, бұл әрине калий болады. Немесе оқушылар, былай да шығарып көрсеңдер болады. Бірінші калий деп аласыңдар да, одан кейін аргентумен ош дейсіңдер. Мынауымыз 11 де 7, мынауымыз X. Мынауымыз 39, мынауымыз 143,5 деп шығарасыздар. Сонда X-тен сендерде енді 43 шығады. Ал қалған варианттардың ешқайсында 43 шықпайды. Сонымен бірінші бізде X, Y және Z заттарын табу қажет. Енді назар аударыңыздар. Бізде альфа атыраған кезде 235-те 89 актиний. Оған қосамыз 4-те 2 гелийді. Сол кезде X заты шығады, X заты. Сонда 239-ға 4-ті қосамыз. А 235-ке 4, сонда 239 болады. 89-ға 2-ні қосамыз, сонда 91. 91-де 239 деген нұсқаны іздейміз. 91-де 239. 91-де 239 бірінші жауап C болады. Бұл бізде X заты. Енді әрі қарай осы актинийді екінші вариантта. Актиний 235-те 89-да. Әрі қарай бетта тұратады. Беттаның қандай түрі екені айтылмаған. Бірақ беттаның қандай түрі болса да, ол біз позитрон болсын, электрон болсын, реттік нөмір бізде тек қана бірге өзгереді. Либо 89-дан 90-ға артады, немесе 88-ге артады. Ал масса өзгеріссіз қалады. Сондықтан да бізде Y-тің массасы өзгеріссіз қалады. Массасы өзгеріссіз қалады Y-тің, ал 235 күйінде либо M несі реттік нөмір 88, немесе 90 болу керек. Яғни 89-ға либо 1-ді қосамыз, немесе 1-ді алып тастаймыз. Сонда 235-те 88, немесе 90 болу керек. Бізде 235 деген қайықта бар екен. 235-те 88 деген вариант бар екен. Бұл сонда не шығады? Радий шығады екен, иә? Үшінші, енді осы радийді аламыз. Радий 88-де 235. Бұл әрі қарай тағы да альфа адырайды екен. Альфа адырағанда 4-те 2 гелий жазамыз. 235-тен енді 4-ті алып тастаймыз. 231 шығады. 88-тен 2-ні алып тастаймыз. 86 шығады. 86-да 231. 231-де 86 деген вариант іздейміз енді. Дұрыс жауап ашып болады сонда. Бұл бізде радон шығады екен. Өйткені құрметті оқушылар, мына төбесіндегі сандардың қосындысы мына жақтағы төбесіндегі сандардың қосындысына тең болу керек. Астындағы сандардың қосындысы астындағы сандар. Осылайша кез келген ядролық реакцияларды анықтай беруге болады. Келесі номері 27-ші сұраққа да келіп жеттік. Былай дейді. Бізде қосылыс берілген екен, кешен түзуші, қосылысындағы кешен түзуші, яғни тік жақшадан кейін бірінші орналасқан бұл кешен түзуші болады. Және лигандалар дейді. Лиганда деп отырғанымыз, құрметті оқушылар, одан кейінгілердің бәрі. Бізде сонда аммиак лиганда болады, хлор 2 болмайды әрине, хлордың өзі болады, хлор минус деген болады. Ол алдына шығады, енді коэффициент. Хлор минус деген болу керек жай ғана. Хлор минус деген қазір тауып алайық. Хлор минус. Және платинаның тотығу дәрежесі, енді мен қайттан сіздерге жазып көрсете салайын. Платина NH3 жаңылмасам 2 еселенген болды. Хлор 2 еселенген осы қосылыс. Енді мынау бейтарап. Заряды 0 деген сөз. Ал мынаны X деп аламыз. Судың да аммиактың заряды 0. Ал хлордікі минус 1. Сонда X қосу 0, азайту минус 1 деп кеудеміз 2, тең 0 болды. Сонда X тен плюс 2 болады. Значит, платинаның валенттілігі неше деген сөз? 2 деген сөз. Сондықтан осындай моменттерге мұқият назар аударуға жай. Келесі, қар жауын шашынмен бірге жер бетіне түсетін қышқылдар.
Енді құрметті оқушылар, негізінен қышқылдық жаңбырлардың құрамындағы негізгі қышқыл ретінде ол H2SO4 және бізде азот қышқылы болады. Енді жалпы машиналарда, өндірістерде бізде азот газы, мысалы азоттың оксидтері және күкірттің диоксиді таралады. Ал күкірттің диоксиді ол жаңбырдың суымен әрекеттесіп H2SO3-ке айналады. H2SO3 уақыт өте келе озонның қатысында, мысалы найзаға ойнағанда озон түсіретінін жақсы білесіздер, немесе уақыт өте келе ол күкірт қышқылына айналады. Ал екінші азот қышқылы найзаға ойнағанда да түзіліп NO ары қарай NO2-ге, NO2 ол ауадағы оттектің қатысында жаңбыр суымен әрекеттесіп HNO3-ке айналады. Сондықтан негізгі құрамы ретінде азот қышқылы және H2SO4 түзіледі. Бірақ енді әртүрлі аймаққа немесе өндіріс орындарына жақын жерлерде, мысалы немесе фреон сияқты газдар тараған кезде тұз қышқылы сияқты газдар да қышқылдар да түзілуі мүмкін. Ол кезде енді таңдаулардың саны көбейеді. Бірақ негізгі жауап ретінде Е және Ч-ді таңдаймыз. Келесі титанның тотығу дәрежелері дейді. Енді біз периодтық кестеден бірінші әрине титанды тауып алуымыз қажет. Титанның топ номерін біз біліп алайық. Бірінші титан ол топ номері 4. Сондықтан да титан, скорее всего, ол плюс 2-ні көрсетеді және нешені көрсетеді деген сөз? Плюс 4-ті көрсетеді деген сөз. Келесі. Химиялық реакция жылдамдығының өлшем бірлігі дейді. Әрине, өлшем бірлігі бізде формуласын еске түсіріп кетейік. V тең не болады? Дельта С бөлінген дельта Т. Бұл жердегі С-ның өлшем бірлігі қандай? Моль бөлінген литр. С-ның өлшем бірлігі. Ал уақыттың өлшем бірлігі не? Секунд. Енді осы жауапты істейміз. Моль бөлінген литр көбейту секунд болады. Келесі тек қана тотығу процестерін көрсетіңіздер дейді. Тотығу деп отырғанымыз оқушылар электронды беру процесі. Сонда электронды беру деген сөз нені білдіреді? Алды минуспен тұру керек деген сөз Б жауабы болады, С жауабы, Е жауабы болады және F жауабы болады. Немесе тотығу мен тотықсыздануды ұмытып қалсаңыздар, бізде дұрыс жауаптардың саны үшеу ғана болады. Сондықтан да плюстер көбірек. Сондықтан осылай да табыстырсаңыздар болады екен. Номері 32-ші сұрақ. Ерітіндідегі сутек иондарының концентрациясы 0,001 дейді. PH және POH. Біз әрине лайфхакпен негізі PH-ның формуласы минус логарифм H плюс Е. Біз бұны қолданбаймыз. Жай ғана 0 деп санай саламыз. 0-лердің саны 3-еу, сонда PH нешеге тең болады деген сөз? 3-ке. Ал PH пен POH-тың қосындысы бізде 14-ті беру керек. Сондықтан да POH нешеге тең болады? 11-ге. Сонда 3 және 11 деген нұсқа дұрыс болады екен. Номері 33-ші сұраққа да келіп жеттік. X затын біз неден алуымызға болады? Айналымда X және Y заты. Әрине X затын біз алуымызға болады. Мысалы метаннан алуымызға болады. CH4-тен немесе C2H6-дан алуымызға болады. Екінші Y заты бұл әрине C6H6. Е? C6H6. Дұрыс жауабымыз D болады. C6H6. Екінші H жауабы болады. Кене H жауабы. H жауабы. Келесі номер 34-ші сұрақ. Құмырсқа және сірке алигеттерінің 23-те 6 грамм қоспасын күміс оксидінің аммиактағы ерітіндісімен артық мөлшерде өңдегенде 129-да 6 грамм тұнба түзілген. Бастапқы қоспаның массалық құрамындары дейді. Сонымен бізде құмырсқа және сірке алигеттері берілген. Құмырсқа алигетіміз CH2O деп жазсақ болады, ал құмырсқа алигеті C2H4O болады. Сонда мынаны біз әдеттегідей А деп аламыз, мынаны Б деп аламыз. Мынаның эмері жаңылмасам бізде 30-ді береді, ал мынауымыз 44-ті береді. Сонда 30 А қосу 44 Б тең не болады? Бізде әрине қоспаның массасы 23-те 6 болады. Екінші, біз күмістің зат мөлшерін тауып аламыз. Әрқашан 2 моль үшін есептейміз. Өйткені 2 моль күміс түзіледі. Сонда 129-да 6 бөлу 216 болады. 216. 108-ді 2-ге бөлеміз. Сонда 129-да 6 бөлу 216 бізде береді 0,06. Сонда екінші А қосу Б тең 0,06 болады. Неге біз А қосу Б деп ала салдық? Өйткені жалпы алгидтер құрамында қос байланыс бар. Ал құрамында қос байланыс болса, олар екі валентті деген сөз. Ал күмісімізді біз екі аргентум деп алдық қой. Сондықтан күміс бір валентті, бір де екіге өтсеңіздер екі шығады. Сондықтан да біз әрине ішіндегі 30 бен 44-тің ішіндегі кішкентай санға 30-ға көбейтеміз. Сонда біз 30-ды көбейтеміз нешеге? А-ға 30 А шығады. 30-дан 30-ды аламыз, жойылып кетеді. Мында 30 Б шығады, 14 Б қалады. Яғни 44-тен 30-ды алсақ, мында 18, 23-те 6-дан азайтамын 18-ді, 5-те 6 шығады. 5-те 6. Яғни мында 30-ға көбейтсек, 18 шығады.
Сонда бұны табатын болсақ, 5 те 6 бөлем 18-ге. Бесте алтыны бөлем дұрыс 18-ге. 5,6 бөлу 18. Сонда бізде шығатын 0 311. Бізде не дейді? Бастап қоспаның массасы дейді. Б деп отырғанымыз бізде C2 H4. Сонда массасын таба салайық. C2 H4 O'ның. Ол үшін 44-ті көбейтем 0,311-ге. 13'те 68. Бізде 13'те 68 деген сан шығу керек. Бірақ ондай санды көріп тұрған жоқпын. Давайте қайттан бір жерден қате кетуіміз мүмкін. Бөлейік 216-ға. 0,6 дұрыс. 0,6-ны көбейтем 30-ға 18, одан азайтам 23,6. 5'те 6. Мында 14 шығады. Сонда 14-ті бөлем 5,6-ға. 5,6 бөлем 14-ке не бар? 5,6 бөлем 14-ке. Оқушылар, мында неге кемірем? Жаңа қате есептеппін. Мында әрине ешқандай мынадай сан шықпайды екен. Мында бізде шығады екен 0,4. Сонда 0,4-ке көбейте салам. Сонда 17'те 6. Бір жауабымыз 17'те 6. Яғни енді M C2 CH2 10 табуым керек. Ол үшін 23'те 6'дан азайтам 17'те 6. Сонда 6 шығады екен. Дұрыс жауабымыз сонда 6 деген нұсқа. Дұрыс жауабымыз сонда A және B нұсқалар. Сіздерге түсінікті деген ойдамын. Әрі қарай номері біз 35-ші сұраққа да келіп жеттік. Бізде кальций карбидіне су қосқанда әрине ацетилен шығады, C2H2. Одан сірке қышқылын алу үшін су қосамыз. Кучеров реакциясы сонда C2H4O шығады. Тізбегіндегі Y затын тотықтырғанда 1'де 11 грамм сірке қышқылы ерітіндісінің шығымы 90% дейді алынған. Массасы 158'де 67 грамм X затынан Y затын алған кезде шығым 80%-ді құрайды дейді. Алынған Y затының массасы және сірке қышқылы ерітіндісінің көлемі дейді. Сонымен, давайте біз X және Y заттарын тауып алдық, иә, бірінші. Тізбегіндегі затын тотықтырғанда 1'де 95 сірке қышқылының ерітіндісі шығымы алынған дейді. Екінші, массасы 158'де 67 X затынан Y заты алынған дейді. Y заты алынған кезек шығым 80% болып тұр. Алынған Y затының массасы дейді. Енді X заты бізде C2H2, оның MR бізде 158'де 67 дейді. Одан Y заты C2H4O алынған. Бұны X1 деп алайық. Мында әрине 44, мында 26. Осы жерден X1-ді тауып алайық және шығымының біз 80% екенін ұмытпауымыз керек. Сонда X1-ді тапсаңыздар, 158,67-ні көбейтем 44-ке, бөлемін 26-ға. Давайте, 158,67 көбейту 44 бөлу 26. Менде 268'де 52 шығады. Ол жауапты әрі қарай шығымды табу үшін оны көбейтемін. Яғни 268'де 52-ні көбейтемін нешеге? 0,8-ге. Сонда менде 214'те 81 шығады. 214,81 грамм. Бұл бірінші жауабымыз. С жауабы. Екінші әрі қарай осы C2H4O-дан әрі қарай. Яғни 214'те 81'ден сірке қышқылын аламыз. CH3, COH. Мынауымыз X2, мынауымыз 60, мынауымыз 44. Мында шығым енді назар аударыңыздар 90%. Міне есептің шарты бойынша, иә, 90%. Сонда 214'те 81'ді көбейтемін 60-қа, бөлемін 44-ке. Сонда менде X2 292,93. Енді тағы да 292,93'ті көбейтемін 0,09-ға. Сонда 263,64 грамм болады. Әрі қарай көлемді табу үшін біз не істейміз? Массаны көбейтеміз 100%-ға, бөлеміз омега еріген затқа, бөлеміз тығыздыққа, ро. Сіздерге формуласын жазып көрсетіп жатырмын. Массамыз сонда 263'те 64, көбейтеміз 100%-ға ол тұрақты, бөлеміз. Немесе мынау 95%-ды ойша 0,95 деп алсаңыздар да болады. 95% көбейту тығыздығымыз 1'де 11. Сонда көбейтемін 100-ге, бөлем 0, бөлем 95-ге.
бөлем бір бүтін 11-ге. Сонда 250 шығады екен. 250. Сонда 250 миллилитр шығады. 250 миллилитр немесе 0,250 литр. Өйткені 250-ді 1000-ға бөліп жіберсеңіз 0,250 шығады. Сондықтан да оқушылар көбіне 250-ді белгілейді да F-ті қалдырып кетеді. Бір балдан айырылады әшейін. Сондықтан да мұқият әрбір вариантты тексеріп шығуларыңыз қажет. Сол кезде әрине химиядан 50 балдан 50 балл алудың ауыл алыс емес. Өйткені назар аударсаңыздар, оқушылар көбісі болмайтын жерден бір балл жоғалтады, бір балл жоғалтып сөйтіп сабақ көпіне келгенде көп балдан айырылып қалады. Сондықтан да мұқият жалпы сіздерге бөлінген бүкіл уақытты пайдаланып, мүмкіндігінше толық уақытты пайдаланып, бүкіл тапсырмаларды қайта қайта тексеріп орындау қажет. Оқушылар, сіздерге түсінікті деген ойдамын. Назарларыңызға үлкен рахмет. Біз енді келесі 31-ші нұсқаны талдайтын боламыз.